Республикалық халықтық штаб атом электростанциясы құрылысы бойынша өңірлерде түсіндіру жұмыстары жалғастыруда. Жұмыс сапары барысында топ мүшелері түрлі кәсіпорындарды аралайды. Олардың бірі тігін цехы. Кездесуде қызметкерлер қызықтырған сұрақтарын қойып, атом электростанциясының құрылысы туралы негізгі ақпаратты біле алады. 6 қазанда бүкіл ел бойынша Қазақстанда атом электростанциясын салу мәселесі бойынша референдум өтеді. Аталған жоба ауқымды әрі өте маңызды, сондықтан әр аймақта халықтық штабтар құру туралы шешім қабылданды. Оның қатысушылары халықпен түсіндірме әңгімелер өткізеді. Почему строится атомная электростанция? Біріншіден, неге атом электростанциясы салынуда? Біздің елде белгілі бір энергия тапшылығы бар екенін білесіздер. Бұл ең алдымен электроэнергиясын тұтынудың артуымен, халық санының өсуімен байланысты. Бүгінгі таңда елімізде 20 миллионға жуық азамат өмір сүреді. Алдағы уақытта еліміздің халқы 25 миллионға дейін өседі деп болжануда. Бұл ескеруге тиіс бірінші сәт. Халықтық штаб мүшелері елдің оңтүстігінде атом электростанциясын салу жоспарланғанын айтты. Сондай-ақ жобаны іске асыру үшін кемінде 10 мың құрылысшы қажет болатыны туралы сөз болды. Қазақстандықтарды қоршаған ортаны қорғау мәселесі алаңдатады. Жел күн энергиясынан алынатын қуат көзі бар, бірақ жел күн бұл тұрақсыз энергия көздері болғандықтан бізге тұрақты қуатты өнеркәсіптік энергия қажет. Бұл атом энергиясы, атом энергетикасы, бүгінде бұл шығарынсыз энергия, тіпті радиоактивті қалдықтарды қайта өңдеуге болады, және басқа атом электр станциясында пайдалануға болады. Кездесуге 100-ге жуық жергілікті кәсіпорын қызметкерлері қатысты. Республикалық штаб мүшелерінің айтуынша, атом электр станциясын салу ұзақ процесс, және ол кем дегенде 12 жылға созылады. Осы уақыт ішінде станцияға қызмет көрсететін 400 маманды оқыту жоспарланған. Жиындағы ең танымал сұрақ: атом электр станциясының арқасында электр энергиясының құны төмендей ме? Штаб мүшелері бұл тарифтерді кем дегенде тұрақты ұстап тұруға болатынын атап өтті. Ақкүл Сұлтанқызы, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы.